Армыстар ардақтағайын эфирде жаңалықтар студияда Гүлнас Қаукен, Сурда Одырмашы Жандос Әділев. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Шығыс Қазақстан облысы карантиндік шектеулерді жеңілдетудің екінші кезеңіне көшті. Бұл туралы облыс әкімі Даниал Ахметов мәлімдеді. 15 000 тенге төлеу ережесі өзгерді. Коммуналдық шығындар өтемақысын алу үшін семейліктердің қайта өтінім берулеріне болады. Бүгін мәдениет және өнер қызметкерлерінің күні. Атаулы датаға орай мәдениет және спорт вице-министрі Нұрғиса Дәуешев семейліктерді кәсіби мерекелермен құттықтады. Осы және өзге де ақпарат жөнінде толығырақ. Шығыс Қазақстан облысы карантиндік шектеулерді жеңілдетудің екінші кезеңіне көшті. Бұл туралы облыс әкімі Даниал Ахметов Инстаграмдағы парақшасында мәлімдеді. Аймақ басшысы 16 мамырдан бастап облыста шектеу шараларының жеңілдетілгенін еске салды. Жалпы облыс бойынша эпидахуал тұрақты. Бұл шектеулерді жеңілдетудің келесі кезеңіне өтуге негіз береді. Әкімнің айтуынша, өңір экономикасын қалпына келтіру жұмыстары қарқынды жүргізілуде. Іс жүзінде барлық кәсіпорындар карантинге дейін деңгейге шығуда. Бүгінге коммерциялық кәсіпорындардың 65%-дан астамы өз қызметін жандандырды. Ал 23 мамырдан бастап әзірленген іс-қимыл алгоритміне сәйкес, балабақшалар мен халыққа қызмет көрсету орталықтары жұмысын қайта бастайды. Облыс ішінде автобус тасымалы қалпына келтірілуде, бірақ әзірге Семейге қарай бағыттарды қоспағанда. Азық-түлік емес тауарлардың көтерме және бөлшек сауда нысандарына, ірі сауда үйлері мен кешендерге, алаңы 2000 шаршы метрден жоғары ойын-сауық орталықтарына, сондай-ақ үйірмелер мен арт клубтарға келетін болсақ, олар инфекцияның жаңа өршуін болдырмау үшін бірінші маусымға дейін жұмыс істемейді. Жақын арада Семейде санитарлық эпидемиологиялық жағдайдың тұрақтануын күтеміз. Құрметті шығыс қазақстандықтар, әдеттегі өмір салтына оралу бірінші кезекте әрқайсымызға байланысты екенін еске саламын. Республика бойынша коронавирус дертін тарату жалғасуда. Облыста вирус өршіген жағдайда біз қатаң шектеу режиміне оралуға мәжбүр боламыз. Семейде коронавирус инфекциясын жұқтырған тағы бір адам тіркелді. COVID-19 вирусы Ресей Федерациясынан келген 2001 жылғы студент қызда расталды. Ауыл шекара бекетіндегі санитарлық карантиндік бөлімде эпидемиолог мамандар байланыссыз термометриядан өткізген. Сауалнама жүргізу барысында денсаулыққа шағымдары болмаған. Алгоритмге сәйкес экспресс-тестілеуден де өткен, нәтижесі теріс. Мамандар 14 күн үй карантинінде болу қажеттілігі туралы түсіндіру жұмыстарын жүргізген. Семей қаласына келген соң тұрғылықты жері бойынша дәрігерлердің бақылауына алынды. Медицина қызметкерлері денсаулық жағдайын бағалау үшін ПТР әдісімен қайтадан тексеру үшін биологиялық материалдарды сынамаға алады. ПТР зертханалық зерттеу нәтижелері COVID-19 вирусының барын анықтаған. Қазіргі уақытта науқас инфекциялық стационарға жатқызылып, тиісті ем алуда. Эпидемияға қарсы шаралар жалғасуда. Осы уақыттағы жағдай бойынша облыста коронавирусты жұқтырған 59 адам тіркелді. Коронавирус инфекциясының алдын алуда басты мақсат азаматтарды қауіпті індеттен қорғау. Осыған байланысты Семейде рейдтік шаралар жалғасуда. Бұл тұрғыда сауда мен халыққа қызмет көрсету салаларындағы жұмыстарын біртіндеп қайта бастаған кәсіпкерлермен түсіндіру жұмыстары жүргізілуде. Жұмысына қайта кіріскен кәсіпкерлер коронавирустық инфекцияның жаппай таралуының алдын алуда санитарлық талаптарды қатаң сақтау мен нысандарды үнемі зарарсыздандырудың маңызды екенін естен шығармаулары қажет. Оларға әкімдік жанынан құрылған мониторингтік топтар түсіндіру шараларын жүргізуде. Рейд барысында дүкендер мен салондардың санитарлық талаптарға сәйкестігі тексерілді. Мы в составе мониторинга проводим проверку санитарного состояния, которые работают с клиентами. Айта кетерлігі, дүкен әкімшілігі сондай-ақ сатып алушылардың өздері де бетперде тағу мен қауіпсіздік шараларын сақтау қажеттігін жақсы түсінеді. Мониторингтік топ мүшелері нысандарға барғанда санитайзерлер, зарарсыздандыру ерітінділері мен кілемшілердің бар екендігіне көз жеткізді. Бұл ретте дүкендер мен салондардың қызметкерлері қорғаныс құралдарымен, яғни бетперделермен және қолғаптармен қамтамасыз етілген. Дүкендер әкімгерлерінің айтуынша, қазір азаматтардың көпшілігі талаптарға үйреніп қалған. Каждый человек должен сам быть ответственным. Әрбір адам өзі жауапты болып, жақындарын сақтауы тиіс. Өйткені ол егер санитарлық нормаларды сақтамаса, тасымалдаушы болуы мүмкін. Бұл дұрыс. Бізде бәрін жасап жатырмыз мүмкіндігінше. Адамдардың бетперде киіп, қолдарын өңдеулерін қадағалаймыз.
Арнайы топ шара барысында 5 кәсіпкерлік субъектісін аралады. Оның ішінде ұялы байланыс салондары да бар. Мұнда менеджерлер клиенттердің кезегін қатаң бақылайды. Кірген кезде әрбір келушіге қызметкер санитайзер ұсынып, қолын өңдейді ғимаратқа 2 адамнан артық адам жіберілмейді. Операторлар санына сәйкес біз адамдарды шақырамыз. Біз белгілерді жасадық, яғни адамдар көп шоғырланбайды. Мониторингтік топ мүшелерінің атап өткенде бүгінде кәсіпкерлік субъектілері клиенттердің әлеуметтік қашықтық пен санитарлық талаптарды сақтауы уақыт талап екенін түсінеді. Сондықтан бұл жолы талапты өрескел бұзушылар анықталған жоқ. Бүгін мониторингтік топ құрамында кәсіпкерлік бөлімі тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау басқармасымен бірлесіп, санитарлық нормаларды сақтау бойынша бизнес субъектілермен ұсынымдық жұмыстар жүргіздік. Санитарлық нормалар, бетперделер кию тәртібі сақталады. Яғни өрескел талап бұзушылық анықталған жоқ. Коронавирустық инфекцияның алдын алуда қаладағы кәсіпкерлік нысандардың санитарлық талаптарды сақтауы бойынша тексеру жұмыстары алдағы уақытта да жалғасатын болады. Рысқұл Мадавасова, Самат Секенов, Аслан Ертісбаев, Семей телеарнасы. Хабарымыз жалғастырамыз. Бүгін елімізде мәдениет және өнер қызметкерлерінің күні аталып өтілуде. Карантинге қарамастан әртістер мен актерлар, мұражай және кітапхана қызметкерлері назардан тыс қалған жоқ. Қалалық әкімшілікте ұйымдастырылған жиында мәдениет және спорт вице-министрі Нұрғиса Дәуешев семейлік әртістерін кәсіби мерекелерімен құттықтады. Толығырақ тілші бейнематериалында. Әртістер мен актерлер, музыканттар, мұражайлар мен кітапханалардың қызметкерлері кәсіби мерекелерін атап өтуде. Семей қашанда өнерлі, дарынды тұлғалармен, өнер ұжымдармен кеңінен танымал. Бұл тұрғыда семейліктердің орны ерекше дейді мәдениет және спорт вице-министрі. Бүгінгі айтылатын сөз, істелетін қызмет көп, бірақ дегенмен бүгінгі мерекеде баршаларыңызды да шын жүрегіммен құттықтағым келеді. Алдымызға қойған мақсаттарға, биік белестерге барлығымыз бірге жетіп, сонау Ақмабай бабамыздың кезіндегі қалдырған біздің жоғары биік мәдениетіміз бүгінгі жаһандану кезінде әлемде өз орнын алуына бізге үлкен қалдырған бабаларымыздың мұрасы үлкен жаңағы жауапкершілік. Сондықтан да алдымыздағы жұмыстарымызға сәттілік деп бүгінгі мерекеміз баршаңызға құтты болсын. Вице-министр семейліктерді мәдениет үздігі төсбелгісімен, құрмет грамоталармен, алғыс хаттармен марапаттады. Сондай-ақ қала әкімінің орынбасары Айдар Садырбаев мәдениет және өнер саласының қызметкерлеріне Шығыс Қазақстан облысы әкімінің, мәдениет басқармасының және Семей қаласы әкімінің атынан грамоталар мен алғыс хаттар табыс етті. Уважаемые коллеги, құрметті әріптестер, қала басшылығы атынан сіздерді кәсіби мерекелеріңізбен құттықтауға рұқсат етіңіздер. Баршаңызға мықты денсаулық, бақыт, бейбітшілік және амандық тілеймін. Ал ең бастысы өнер саласында үлкен табыстар мен жеңістерге жете беріңіздер мерекелеріңізбен. Мәдениет үздігі төс белгісін алғандардың бірі Әмре Қашаубаев атындағы облыстық филармонияның бас дирижері Нұрлан Төкен. Ол бұл салада 25 жылдан астам жұмыс істейді. Бүгінгі күн өте енді айтулы күн. Мына өнер саласында қызмет істеп жүрген азаматтар, азаматшалар үшін. Енді бүгін осындай мінекей елімізге еленіп, еңбегіміз еленіп жатса, оған біз қуаныштымыз. Еліміздің осы өнері дами берсін, арқашында биіктей берсін. Бүкіл осы еліміздегі азаматтарға барлықтарыңызға дендеріне саулық, осы өнерлеріне үлкен шабыт тілеймін. Министр Ақтоты Райымқұлованың алғыс хатына облыстық тарихи өлкетану мұражайының бөлім меңгерушісі Ләззат Әлжан да ие болды. 20 жылдық еңбек өтілі бар маман музей қызметкерлеріне соңғы 5 жылда ерекше көңіл бөлінетіндігін атап өтті. Өте әрине қуанышты, адамның еңбегінің еленгені әрқашан адамға бір өте күш қуат береді, содан кейін қанат бітіреді деп ойлаймын мен. Өзім өте бір қалықтап шығып кеткендей, оның үстіне мен грамота алмай жүрген жоқпын. Дегенмен Ақтоты Райымқұлова біздің мәдениет және спорт министрінің алғыс хатын аласыз дегенде өте қуанышты сезімде болдым. Өнер мен мәдениет еліміздегі маңызды салалардың бірі. Бұл жолы мереке карантин талабына сәйкес қарапайым өткенімен сала қызметкерлерінің еңбегі атаусыз қалған жоқ. Алғыс хаттар мен грамоталар өз иелеріне жеткізілетін болады. Бақытгүл Қазес, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы.
15 мың тенге мөлшеріндегі коммуналдық шығындар өтемақысын алу бойынша бірінші кезеңде өтінімдері кері қайтарылған семейліктердің енді аталмыш көмекке қол жеткізулері мүмкін. Бұл үшін оларға кол орталықтың 52 12 12 нөміріне қайта хабарласу керек. Бүгін тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы және тұрғын үй инспекциясы бөлімі жұмыспен қамту, әлеуметтік бағдарламалар және азаматтық халық тілерін тіркеу бөлімімен бірге онлайн брифинг өткізіп, енгізілген өзгерістердің немен байланыстырылып отырғандығын айтты. Коммуналдық шығындар өтемақысын алу ережелеріне өзгерістер енгізілді. Естеріңізге сала кетсек, ол президенттің жарлығымен төтенше жағдай кезіндегі әлеуметтік экономикалық тұрақтылықты қамтамасыз ету мақсатында бекітілген болатын. Аталмыш көмекті 7 санаттағы үміткерлер ала алады. Олардың қатарында бірінші, екінші және үшінші топтағы мүмкіндігі шектеулі жандар бар. Өздеріңіз білесіздер, мүгедектікке байланысты құжатты өзіңіз тіркелген емханадағы дәрігеріңізге жүгінгеннен кейін ғана ала аласыз. Яғни мүгедектік санатты медициналық әлеуметтік сараптама анықтайды. Бұдан кейін аталмыш санатқа соғыс ардагерлері мен оларға теңестірілгендер, яғни интернационал жауынгерлер, қаза болған интернационал жауынгерлердің отбасылары, Чернобыль атом электростанциясындағы апатты жоюға қатысушылар, Ленинград блокадасының тұрғындары және фашистік концлагерлерде тұтқында болған азаматтар жатады. Жеті санаттағы үміткерлерге сондай-ақ мүгедек бала тәрбиелеп отырған отбасылар, көп балалы жанұялар, зейнетақысы төмен зейнеткерлер, мемлекеттік немесе қоғамдық міндеттерін, әскери қызметін орындау кезінде адам өмірін құтқарып, құқық тәртібін қорғау кезінде қаза тапқан адамдардың отбасылары, атаулы әлеуметтік көмек алатын азаматтар, оның ішінде жалғыз басты зейнеткерлер жатады. Алғашында енгізілген қатаң ережелерге байланысты көптеген өтінімдер қабылданбаған болатын. Нәтижесінде өтемақы алушылардың саны азайған. Таяуда енгізілген өзгерістер өтемақы алушылардың санын арттыруға ықпал етпек. 18 сәуірде шыққан ережеде коммуналдық шығындар өтемақысы атында үйі бар үміткерлер үшін ғана төленеді деп көрсетілген болатын. Яғни алғашында қатаң ережелер енгізілген. Бұдан кейін 10 мамырда ережелер қайта бекітілді. Енді үй қожайынымен бірге тұратын отбасы мүшелерінің бірі бекітілген санатқа жатқызылатын жағдайда коммуналдық шығындар өтемақысы төленеді. Яғни өтінімдерді сәуірдің 22-сінен 10 мамырға дейін тапсырып, өтінімдері қабылданбаған тұрғындардың басым көпшілігі енді қол орталыққа қайта жүгіне алады. Айта кетерлігі, 15 мың теңге мөлшеріндегі өтемақы азаматтар ұсынған коммуналдық мекемелердің дербес шоттарына ғана түседі. За 2 месяца апрель и май. Ағымдағы жылдың 2 айы үшін сәуір және мамыр айлары үшін 7 санаттағы адамдарға 15 мың теңге көлеміндегі коммуналдық шығындардың өтемақысы төленеді. Ол үшін қол орталыққа хабарласып, өзіңіздің жеке сәйкестендіру нөміріңізді, санатыңыз бен коммуналдық мекемелердегі дербес шоттарыңыздың нөмірлерін айту керек. 15 мың теңге коммуналдық қызметтердің көлеміне қарай аталмыш дербес шоттарға бөлініп төленетін болады. Жалпы 22 сәуірден күні бүгінге дейін халық тарапынан 8 мыңға жуық өтінім түскен. Атап өтерлігі, коммуналдық шығындарға өтемақы әкімшіліктің интернет ресурсына немесе 52 12 12 нөмірі бойынша қол орталыққа жүгінген азаматтарға ғана төленеді. Қол орталық аптасына 7 күн және мереке күндері де үздіксіз жұмыс істейді. Гүлназ Қаукен, Сауле Байғалиева, Семей телеарнасы. Нұр Отан партиясы Семей қалалық филиалының өкілдері қалалық төтенше жағдайлар басқармасының жеке құрамымен кездесті. Басқосу барысында сыбайлас жемқорлықтың алдын алу туралы талқыланды. Нұр Отан партиясы Семей қалалық филиалының өкілдері сыбайлас жемқорлықтың алдын алуға бағытталған шараларды шаһарымыздағы түрлі ұйымдар мен мекемелерде жоспарлы түрде өткізеді. Төтенше жағдайлар жөніндегі басқарманың жеке құрамымен кездесуге Нұр Отан партиясы Семей қалалық филиалы үгіт насихат тобының жетекшісі Қайрат Тастекеев пен саяси кеңес мүшесі Мұратхан Жәкімбаев қатысты. Мемлекеттен бөлінген ақшаның бір тиынына шейін өзінің жұмсалатын жеріне жұмсалу керек. Оған біздің қоғамдық кеңестері бар, мемлекеттік ұйымдар бар, соның бәрі бақылау жасау керек. Сонда ғана біздің жаңа әр бөлінген ақшамыз, тиынымыз өзінің жұмсалатын жеріне жұмсалады, жаңа жол жасауға, басқа мәселелерге, жаңағы мектептер салынуға жұмсалатын болады. Басқарма басшысының атап өткеніндей, бүгінде бұл салада 360-қа жуық адам еңбек етеді. Жеке құрам мен мемлекеттік қызметкерлердің әдеп кодексін бұзбау туралы күнделікті нұсқамалықтар жүргізіледі. Отырыс барысында сыбайлас жемқорлықтың алдын алуға қатысты, соған қатысты шаралар туралы көптеген мәселелер қозғалды. Енді отырыс нәтижесінде сыбайлас жемқорлыққа қарсы бағдарламаны жүзеге асыру жоспарының мінсіз орындалуы жайлы туралы айтылды.
Жиын барысында басқарма қызметкерлері арасында құқық бұзушылық пен қылмыстардың алдын алу мәселелері көтерілді. Естеріңізге сала кетсек, елімізде 2015-2025 жылдарға арналған сыбайлас жемқорлыққа қарсы стратегия бекітілген болатын. Осыған байланысты қазіргі кезеңдегі жұмыстың басым бағыттарының бірі қоғамда сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениет қалыптастыру. Рысқұл Мадвасова, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы. Қаламыздағы Абайдың республикалық Жидебай бөрілі қорық музейінің ғылыми кітапханасы құнды 1000 кітаппен толықты. Оны музей директорының міндетін атқарушы, академик алаштанушы Тұрдықұл Шаңбай сыйға тартты. Жеке кітапханасынан табысталған туындылардың ішінде ұлттық дүниетаным мен тәлім тәрбие, ұлттық тарихтан хабар беретін сирек кездесетін еңбектермен қатар әдеби көркем басылымдар мен ғылымның түрлі саласын қамтитын танымдық туындылар бар. Абайдың Жидебай бөрілі қорық музейінің ғылыми кітапханасында 14686 кітап бар. Кітапхана қоры тағы құнды кітаптармен толықты. Оны алаштанушы Тұрдықұл Шаңбай сыйға тартты. Айта кетерлігі, академиктің жеке кітапханасында 5000-нан астам кітап бар. Бүгінде солардың 1000-ы Абайдың Жидебай бөрілі қорық музейінің ғылыми кітапханасына қойылды. Мысалы, біздің ұлттық ғылым академиясында мен білем, Рахманқұл Бердібаевтың, Зәки Ахметовтың, Нарымбетовтың кітапханасы дейді, ішіне кіре тұрасың. Фольклордан бірдеңе іздесем, мен кіргенде айтамын академияның кітапханасына. Мен Рахманқұл Бердібай ақсақалдың кітапханасын көрсем деймін. Өйткені ол фольклор бағытында. Сондықтан бұл дәстүр бір жағынан басқаларға да жасыратын түгі жоқ, үлкен ғалымдарға үлгі болсын дедім де. Айта кетерлігі, 1000 кітаптың ішінде Тұрдықұл Шаңбайдың өзі жазған туындылар мен әдеби көркем басылымдар, ғылыми танымдық кітаптар бар. Мәселен, Язык письма деген Олжас Сүлейменовтің сыйлаған кітабы бар маған. Ол енді бүкіл терең тілдің зерттеген ол. Бұл қарадым да ол осында болу керек деп есептедім мысалы. Не болмаса атақты өзіміздің жерлесіміз Мұхтар Мағауиннің маған сыйлаған 12 томдығы бар. Қол қойып қаз көрсем. Сонда сыйладым мен. Дала уәлиеті газет деген болған білесі. Соның 5 томдығы жоқ екен, соны мен түгел осында өткіздім. Кітаптардың ішінде елбасының қызметіне арналған Нұрсұлтан Назарбаев қызмет хроникасы атты кітап та бар. 30 томдықтың әрқайсысы қазақ және орыс тілдерінде басылған. Бұл алдағы уақытта да біздің өңіріміздегі, біздің қаламыздағы, жалпы осы біздің айналамызда жүрген қатарластарымыз болсын, замандас ағаларымыз болсын, оларға да үлкен жаңағы бастама, үлкен ой тастайды деген сенімдеміз. Өйткені бұл кітаптар алдағы уақытта осы музейдегі, Абай музейіндегі қызметкерлердің алаңсыз ғылыми танымдық жұмыстармен айналысуына үлкен көмегін, септігін тигізеді деп сенеміз. Ел президентінің хәкім Абайға арналған мақаласында Абай музейінің ғылыми танымдық орталыққа айналу керектігі жайында айтылған. Абайды бүгінде барлық ғалымдар жан-жақты зерттеуде. Дегенмен ауқымды ғылыми жұмысты үйлестіретін орталық Абай музейі болу керек дейді Тұрдықұл Шаңбай. Осыған байланысты ғылыми тұжырымдама да әзірленген. Алаштанушы оны 7 бағытқа бөліп, қазірде сол бойынша еңбек етуде. Гүлназ Қаукен, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы. Биыл күн ерте жылынғандықтан болар қалада маса көп. Әдетте бұлқан сорғы жәндіктер кешкі уақытта белсенді. Дегенмен биылғы маусымда олар күндізде тұрғындардың мазасын алуда. Масалар Ертіс өзені мен су қоймаларының маңында ғана емес, қаланың барлық аудандарында да байқалады. Үйлермен қатар мекемелер мен кеңселерде де бар. Оларға қарсы тиісті орындар шара қолданғанша семейліктер масамен өздіктерінен күресуге мәжбүр. Қансорғыш ұсақ жәндіктерден ересектер мен қатар балаларды зардап шегуде. Масалар әдетте кешкі уақытта және су қоймаларына жақын жерде белсенді болғанымен, қазірде күндізгі уақытта да серуендеуге мүмкіндік бермеуде. Осылайша қаланың барлық аудандарында тұрғындардың мазасын қашыруда. Үйде қаптай бастады жұмаса. Масалар өте үлкен, олардың көзін жою керек. Биыл масалар ерекше көп. Масаның шаққанынан мазан кетеді. Міне сірке қышқылын пайдаланамын. Оны жоюда қандай да бір шара қолдану керек. Бүгінде тұрғындар масамен өздіктерінен күресуге мәжбүр. Біреу қансорғышқа қарсы заттарды сатып алса, енді бірі ұзын жеңді киім киіп, немесе таза ауада серуендеуді шектейді. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінің өкілдері қалыптасқан жағдайды жақсы біледі. Жәндіктердің көп болуы күннің ерте жылынуына байланысты болып отыр. Бірақ оларды жою жұмыстары әлі жүргізілген жоқ, дейді бөлім маманы. Өзен жағалауында масалар көп. Бізде масаларды дәрілеуге 2 миллион теңгеден астам қарастырылған. Жұмыстар таяуда басталады.
Ағымдағы жылы бектілген жоспарға сәйкес масаларды дәрілеу жұмыстары қаладағы барлық демалыс орындарында, оның ішінде Ертіс өзенінің жағалауы, бейбітшілік аралы, сондай-ақ қалалық саябақтарда жүргізілетін болады. Қазіргі уақытта мердігер ұйымдар су қоймаларын масалардың дәрі нәсілдерінен өңдеуде. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінің мәліметінше, алдағы Абай Құнанбаевтың 175 жылдығына арналған мерейтойлық іс-шараларды ескере отырып, қалада масаларды дәрілеу жұмыстары бірнеше рет жүргізілмек. Рыскүл Мәдібасова, Эльмира Жүрсінбекқызы, Самат Секенов, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы. Естеріңізге сала кетейік, жаңалықтардың толық нұсқасын semeytv.kz сайтынан көре аласыздар. Бүгінгі айтарымыз осы. Эфирде келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.